Шалқан қазақ ертегісі. Менің каналыма тіркеліп лайк басып пікір жазуды ұмытпа. Ертеде бір шал мен кемпір өмір сүріпті. Бір күні шал жерге шалқан егеді. Шалқан күн сайын өсіп, өте үлкен болыпты. Шал шалқанды тартады, бірақ шығара алмайды. Сонда ол кемпірді шақырады. Кемпір келіп шалдың белінен ұстайды. Екеуі тартады, бірақ шалқан шықпайды. Кемпір мысықты шақырады. Мысық келіп кемпірдің белінен ұстайды. Үшеуі тартады, бірақ шалқан шықпайды. Мысық итті шақырады. Ит келіп мысықтың белінен ұстайды. Төртеуі тартады, бірақ шалқан шықпайды. Ақыры тышқан келіп иттің құйрығынан ұстайды. Бәрі бірігіп тартады да шалқан жерден суырылып шығады. Бәрі қуанып үлкен шалқанды бөлісіп жейді. Содан бері жұрт бірлік бар жерде жеңіс бар деп айтады. Менің каналыма тіркеліп лайк басып пікір жазуды ұмытпа.